Шымкенттен кезекті жол апаты орын алып, автокөлік өзенге құлап кетті. Жол көлік оқиғасы Асанбай Асқаров көшесі мен Абай даңғылының қиылысында болған. Түнгі сағат 11-лер шамасында бұл жерде Hyundai және ВАЗ көліктері соғысып қалады. Куәгерлердің айтуынша, ВАЗ көлігі Асанбай Асқаров көшесімен келіп, қиылыста тұрған Hyundai-ды соғады. Содан кейін жылдамдығын тоқтатпаған күйі жолдың шетіндегі бөгетті бұзып, өзенге түсіп кеткен. Hyundai жүргізушінің айтуынша, ВАЗ көлігін басқарып отырған жігіт оқиға орнынан қашып кетіпті. Абырой болғанда бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен, Hyundai-ды келіп соққан ВАЗ көлігінің өзі едәуір материалдық шығынға ұшыраған. Қазір полиция қызметкерлері оқиғаның қалай болғанын анықтап, қашып кеткен жүргізушіні іздестіру үстінде. Осы Асанбай Асқаров көшесіндегі полиция бекетінің қызметкерлері төбелес оқиғасын әшкереледі. Бейне камерамен жабдықталған бекеттің қызметкерлері мониторды қарап отырып, төбелесіп жатқан бір топ жігітті көреді. Сөйтіп дереу сол маңдағы жол патрульдік полициясының көліктегі экипажына хабар беріп, өздері де төбелескендерді ұстауға аттанады. Тәртіп сақшыларын көрген жас жігіттер қаша жөнелді. Олардың соңынан шұғыл шақырылым бағдарламасының операторы да қуа жөнелді. Тәртіп сақшылары жан-жақтан қоршап, қашқан жігіттер ешқайда ұзаған жоқ. Анық болғаны, бұл жерде бір жігітті бес жігіт жабылып ұрған. Дегенмен көп болып жабылғандардың өздері де таяқ жеген. Олардың барлығын полиция қызметкерлері ұстап алып, автокөлікке отырғызды. Содан кейін қоғамдық орында тәртіп бұзғандардың барлығын Абай полиция бөліміне жеткізді. Бұл жерде жәбірленуші жігіт арыз жазудан бас тартқандықтан тәртіп сақшылары төбелескендердің барлығын медициналық айықтырғышқа алып кетті. Автокөліктің ішінде басқа айғақ заңға қайшы заттар жоқ қой? Түлкібас ауданында ірі көлемдегі есірткі затын алып бара жатқан азамат ұсталды. Оны облыстық ішкі істер департаментінің есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасы мен Түлкібас аудандық полиция қызметкерлері ұстаған. Осы аудандағы Шақпақ Баба өткелінде арнайы операция жүргізген полиция қызметкерлері Мерседес автокөлігін тоқтатады. Түлкібас ауданында орналасқан Шақпақ Баба шеп бекетінде күдікті ретінде 1986 туылған азаматтың басқаруындағы автокөлік тексеру барысында ішіндегі жолаушы ретінде отырған азаматқа тиесілі бір полиэтилен пакетке оралған есірткіге ұқсас зат тәркіленді. Міне, қалсыр бер жақындаңыздар. Осы бір не ма? Одан басқа жоқ па? Тәртіп сақшылары полиэтилен қалтаға мұқият оралған есірткі затын сараптамаға жеткізді. Сот криминалистикалық тексерудің нәтижесінде тәркіленген заттың салмағы 1 келіден астам есірткі екені анық болған. Сот сараптамалық экспертизаның нәтижесінде жоғарыда тәркіленген зат 1 килограмм 240 грамм есірткі заты марихуана екені анықталды. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабының 4-тармағы бойынша іс қозғалып, тергеу амалдары жалғасуда.